Берекелік тұрғындар жол жоқ деп наразы. Оның бейнетін көргендер телеарнамызға шағымданды. Әсіресе жаңбырлы күні белуардан балшыққа батамыз дейді олар. Ал жауаптылар айтылған мәселелердің барлығы да оң шешілетіндігін жеткізді. Әрісін әріптесім Сандықтың Нұргүл тарқатсын. Свет жоқ. Иә. Тек қана прожектор бар орталарда. Соның жарығыменен түнгіліктер келсе, кешке қарай келгенде сол жарығымен келеміз. Бұл Береке ықшам ауданының тұрғындары. Олар аялдамадан үйге қайтар 300 метр жерге жол салынса дейді. Өйткені проблеманың зардабын қазір 1500-ден аса тұрғын көріп отыр. Олардың басым көбі көпбалалар мен қарттар. Октябрь Жұмашев бір жылдан бері аталған мекенжайда тұрады. Содан бері шағын көшеге асфальт төсете алмай әуре сарсаң. Мына жаяу жүретін жол не қиын, мына жүруге әсіресе мына жаңбыр күндері, сосын мына қар жауған күндері мына адам бір кісі құлап қалды, үлкен кісі. Енді мына жер қазір мына школ ашылып жатыр. Енді мына жақтан келетін мына контейнерден келетін балдар ертең тұрғындардың тағы бір базынасы қоғамдық көліктер тұратын аялдама орны жоқ. Олар автобус тоқтауды әдетке айналдырған, бәріне ортақ бір жерге топтаса салады. Жарықтың жайы да мәз емес көрінеді. Остановкамыз жоқ, тұрақты. Тұрағымыз жоқ ешқандай. Қай жерге барып тұратын, бір күн ана жерге тұрса, бір күн мына жерге тұрады. Бір остановка болса, бір жерде бір жерін түсеміз. Кісілердің тұратын тұрағы болады ғой. Қытай жаңбыр шашын болса тұратын Қытайдың да жері жоқ. Ол енді освещениелер керек төңірегімізге. Кілең қараңғы тупиктер, мына жерде жарық жоқ. Соған шығатын ертең деген шыққанда жарық болмай қалады. Аталған мәселелерді жауаптыларға жеткіздік. Сөйтсек олар мәселенің мән-жайымен жақсы таныс екен. Береке ықшам ауданына аталған мәселе бойынша қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттама сақталып, сәуір айының басында мемлекеттік сараптама өткізілу күтілуде. Алайда мемлекеттік сараптамадан оң қорытындысы алынғаннан кейін жергілікті бюджеттен қаражат көзін бөлінуіне орай аталған жұмыстар тас жол салу, яғни құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілетін болады. Яғни 2022 жылға жоспарланып отыр. Және де сол жолға жарықтандыру мәселесі бойынша ең алдымен тас жол салынғаннан кейін жекеменшік мемлекеттік әріптестік жобасы шеңберінде кезең-кезеңмен жарықтандыру жұмыстары жүргізілетін болады. Және де аула ішілік банақ жарық сөніп қалуы мәселесіне байланысты күні бүгінде мердігер мекемеге тапсырма беріліп, бүгін жарықтар толықтай қосылатын болады. Жауаптылар аялдама тұрақтары бойынша арыз да биыл шешіледі деп сендірді. Сағындықтың Нұргүлі, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.